Бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова үздік журналистерге президенттің сыйлықтары мен гранттарын тапсырды. Салтанатты жиында Қазақстан ұлттық арнасы мемлекеттік саясаттың жүзеге асырылу барысын белсенді жариялап көрсеткені және отандық ақпарат кеңістігін дамытуға қосқан зор үлесі үшін президент алғыс хатын алды. Биылғы президент сыйлығы Егемен Қазақстан Республиканың ГАЗ газетінің бас редакторы Жанболат Ауыппаев пен Экспресс-К газетінің бас директоры марқұм Алексей Панға берілді. Ал президент гранты Арша медиа студиясының продюсері Зарина Есекеева мен Хабар телеарнасы бағдарламалар өндірісі дирекциясының бас продюсері Ринат Кертаевқа тапсырылды. Сондай-ақ бірқатар газет пен журналдың, телеарналардың, радиолардың, ақпарат агенттіктерінің ұжымдарына президенттің алғысы жарияланды. Айта кетейік, сыйлық лауреаттарына 2 миллион 200 мың теңге, ал грант иегерлеріне 1 миллион 700 мың теңгеден берілді. Бүгінде интернет кеңістігін игеру арқылы жаңа белеске көтерілген бұқаралық ақпарат құралдары саласы мәңгілік ел болу жолындағы ұлы мақсатқа жұмылдыруда. Сол арқылы еліміздің жан-жақты дамуына өзіндік өлшеусіз үлес қосып отыр. Бұл істе кәсіби шеберлігімен, биік талғамымен дараланған сіздердің үлестеріңіз аса зор. Мемлекетіміз отандық ақпарат саласын дамыту жолында осы еңбектеріңізді жоғары бағалайды.